Араван районында құрма бұшты. Менің қолымда тұрған бұл рамашка деген сорты. Быйыл түшімділік аяғанда жақшы болғанымен балары өте төмен болып, дейқандар сатуда қиналуда. Бахадыр Бақасов 6 жылдан бері бағбаншылық менен алектеніп үйбілесін бағат. Қарманауыз 45 сотық жерге құрма өстіріп, жылына 40-50 минге чейін пайда көрчу. Бұйыл саясы қырдал, пандемиядан улам, қардарлар қачып бар зан болып. Бағбандың менеті ақталбай уайым тартуыда. 98 жылы шу ерді мен үлі шықылып ағанман. 3-4 ел бұғды ектім, Мәкке ектім. 6-7 ел болып қалды, бақ қылдым. Құрма ектім, сорты рамашка, Құдайға шүкір, яқшы жаманмаз, қар елі яқшы пүлге сатып алардым, бейіл жіндек, клиентлер кемастан, жінде арзалап пішіп кетті апты. Ашынге сілерден ілтімаз, шу нәрсенге ярдам қылып, клиентлерді көпіра жөретейлер. Араван районында бақчы өсімдіктерінің көп түрі бұшат. Бағбандар мол түшім жинау үшін көп емгек талап қылынат. Егер барзан болса, бағбандың үміті жаз алдыменен төккен бешене тері, емгеге текке кетеді. Содагерлер де биыл тобекелдікке барудан чочылап тұрады. Так это бұл қылып, клиенттен үміт қылып отырауыз. Нақтар пас, жолдар жоқ. Шынды ақуал Араванда. 8 сом, 9 сом алып атам. Бір пура қылып қоям да. Бір клиент келіп қаларды, үміт қылып жатам. Жылға 100 тонна, 200 тонна алауыз. Жылға клиент болады тілі, бейін клиент жоқ. 25 тонна қылауыз болды, пүтет. Құрманың бір түйінен 40-50 килограммға чейін мөмі жиналады. Учырда құрманың басын бұчып, жақшы бағада сату үшін жергілікті бейлік дұйқандарға қол қабыш қылуыда. Өзі-өзі бағы бизнесменлеріміз бар. Россия, Қазақстанға алып, Бішкек тараптарға алып, Абаршата деген балдарыз бар, азы үйіштірілген. Бұл район бойынша құрманың 637 тонна түшім алынған. Өткен жылдары басы 50-60 сомдан сатылған болса, бұл 15-20 сом болып жатады. Араван район бағбандары кирешелі болғандықтан көбінше құрма өстіршет. Перизада Ташиева, Бексултан Абиев, Ош облысы.